ақтөбеде бірнеше жерде қаралы митинг өтіп тұрғындар оқиға болған жерлерге гүл қойды паллада және пантера қару жарақ дүкендерінің жанына жиналған халықтың қарасы қалың мекеме ұжымдары қарапайым қала тұрғындары студенттер мен оқушылар ағылып келіп жатты жұртшылық сол ланкестік шабуыл көзінде қаза тапқандардың отбасына көңіл айтып қайғысымен бөлісті сол бір қаралы күні жедел күзет мекемесінің қызметкері Мирхан тәжібаев та қаза тапты апталдай азаматынан айырылған отбасы қара жамылып қалды Мерханның әкесі есенбай тәжібаев сол күні ұлын түскі күткенін айтады әдетте кешікпейтін баласы ұзақ кідіріпті 10 жыл бұрын анасынан айырылған Мирханға әкесі қамқорлық жасап келген қобалжыған әке қоңырау шалғанда Мирхан тағы біраз уақыт әріптесінің орнына кезекшілік ететінін айтыпты шабуыл жасалған кезде ол алғашқылардың бірі болып оқиға орнына жеткен он на смене был я обед приготовил мен түскі асты дайындап күтіп отырдым ол кешігіп келетінін айтты сол кезде ұлыммен ең соңғы рет тілдесіп отырғанымды білмедім көп ұзамай хабар келді жарақат алған шығар деп ойладық сөйтсек қайтыс болып кеткен сол күні қаруланған лаңкестік топ қаладағы 65 бесте елу бес әскери бөлімшесіне шабуыл жасады қақпаны бұзып кіріп бірден атыс бастаған тұтқиылдан келген қатерге кезекшілік атқарып жүрген әскерилер қарсы тұрған қақтығыс кезінде үш әскери көз жұмды қатардағы жауынгер досбол сапар бөлімше офицері даниель майлыбаев пен шартты түрде борышын өтеуші берік қалиевті бүгін әріптестері есік алды олар атыс кезінде бір лаңкестің көзін жойып екеуін жаралап үлгерген олар 17 адам болды а біздікі жүрген үш адам үш адам сол қала болса да оларда қатты жараланса да бірақ олар өз ә, бекеттен кеткен жоқ міндетін орындаған халықтың алдында елдің алдында ұлттық аза тұту күні ақтөбеліктер қаза болғандарды еске алып оқиға болған жерлерге барды қаланың ортасында орналасқан тұңғыш президент атындағы саябақтағы көк байрақ түсірілді қаладағы ойын сауық орталықтары мен дәмхана мейрамханалар бүгін жұмыстарын тоқтатып жергілікті телерадиолардан берілетін бағдарламаларға шектеу қойылды барлық мештерде ланкестік шабуыл құрбандарына құран бағышталды Ақсауле байменшина болат молдағалиев айбек дәуетов ақтөбе 24 төрт